Сәлем достар, біз бүгін духовкада тауық етін дайындаймыз. Ең алдымен біз тауық етін жақсылап жуып, оны терісінен ажыратамыз. Мен 2 адам үшін дайындағандықтан маған бір ғана тауық еті жетті. Ал сіздер қалауларыңызға қарай дайындайсыздар. Жақсылап терісінен ажыратамыз. Және терісінен ажыратылған етті тураймыз майда бөліктерге. Туралған етімізді бір ыдысқа салып, маринадтауға дайындаймыз. Бірінші кетчуп қосамыз. 1 штук сарымсақты, яғни чеснокты майдалап турап, немесе үккіштен өткізіп қосуға болады. Және аздап майонезбен тұзымызды, бұрышымызды дайындап көріңіздер, сіздерге де кеңес беремін. Ал енді салынуы, мен осылай сәндеп көкөністермен, жапырақтармен әрлегенді жақсы көремін. Себебі тәбетіңді де ашады осылай салсаң. Әсіресе қонақ келген кезде алдарына осылай алып барсаң, өте әдемі көрінеді. Мінекей дайын болған тағамымызды салып жатырмыз. Не деген керемет. Осылай пияз қосып жегенді менің жұбайым қатты жақсы көреді. Сондықтан мен пияз, көкөністерді бетіне шашып тұрып сәндеймін. Сіздерге де соны кеңес беремін. Мінекей тамағымыз дайын болды. Кешкі асқа дайындасаңыздар болады. Астарыңыз дәмді болсын жасауға. Жасап көріңіздер.